Ал достар, қайырлы кеш баршаңызға. Эфирден шығып ауыз ашарға кетіп бара жатырмыз, яғни ауыз ашуға. Бүгін Ұлбосын қызбен таныстықты бастадым. Енді не болса да алдағы уақытта барлығын көреміз, қалай болады екен, өздеріңіз бақылайтын боласыздар. Баршаңызға Алла жар болсын, ауыз біткен жандар ниеттеріңіз қабыл болсын. Бүгін бір енді патолог эфир болды, 6,5 сағат өздеріңізбен тілдестік. Баршаңызға ұнады деген ойдамын. Келдік біз ауыз ашарға. Уақыт болып қойды уже. Е. Уақыт болып қойды, біз келдік. Жаңа Айгүлік беріп жүрген ғой, жолды ашасың деп. Негізі кафеге келіп ашқан сауабы күшті болады. Рахмет, бұл жақта Асхат жүр бармен. Ой, көрінбей қалды міне. Ниет қабыл болсын. Ал достар, енді жаңа айтқандай, айтып өткенімдей ауыз ашарға келдік. Күттім, Гүлжан келді. Қош келдің, Гүле. Қош көрдік. Ниет қабыл болсын. Әмин, рахмет. Әмин. Өте керемет жер. Келіп аузымызды ашайық деп келдік. Сіздер де келіп болады. Баршаларыңызға ниеттеріңіз қабыл болсын. Бүгінгі ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Сіз үшін тағы не істей аламыз дегенше. Ас болсын. Керемет домбыраның үні, баянның үні күшті керемет болып жатыр. Біз ауызды аштық. Ниет қабыл болсын достар баршаңызға. Біз енді десертпен шай ішіп жатырмыз. Мына жақтарда қонақтар бар. Өтермін.